Осы дүниеде бір жақсылық адам, жасаған адамға айтамыз ғой өзіміз. Мә, бауырым, бұл жақсылығыңды еш уақытта да ұмытпаймын деп айтамыз ғой. Бірақ Құдайдың бізге берген үлкен нығметі, шексіз нығметі осы денсаулығымыз, өміріміз. Бұл нәрселер сол кішкентай ғана басыңды иіп қана Субхан Раббиал Аала деп бір 10 минуттық бесін намазын, 5 минуттық асыр намазын, осылай-осылай бір жарты сағат 40 минут кететін 5 уақыт намазда 5 рет басыңды ие салуға тұрарлықтай нәрсе емес пе бұл? Сөйтсем ана жігіт, сол Алланың қалауымен сол жігіт сол күні екеуміз бір 4 сағаттай отырып сөйлескен шығармыз. Намазын бастады кейін. Кейін хабарласып тұрамыз, намазын бастап кетті. Ол енді менен емес оның намаз бастап кеткені. Өйткені кейбір ақылы бар адамдар бұндай сөздерді естіген кезде амал етеді. Ал кейбір мынау жерінде проблемасы бар адамдар, олар есіткеннен кейін оны өзінің ойындағы жететін ақылымен таразылайды ғой. Сөйтеді де бір ақ ауыз сөзбен бұл молдалар айта береді деген сөзбен жеңіп кетеді ғой жарықтықтар. Ал енді кейбір адамдар бар, бұл ақмақтың сөзі. Намазды айтқан кезде не дейді? Әр нәрсенің өз уақыты бар дейді. Құдайдың құдіреті қайдан білдің сен әр нәрсенің уақыты бар екенін? Әр нәрсенің өз уақыты бар. Оның да уақыт келеді, оқимыз дейді. Бірақ Али радиаллаху анху айтады, жігіттер, Али сахаба айтады, қабірде ертең намаз оқимын дегендер тола деген. Қабірде ертең намаз оқимын дегендер толтырып тастаған бауырлар. Мына қазір көріп жатырмыз ғой, мына Альфард дегендер бар ғой, Альфард. Бұлар жайында айтып жатырмыз қайта-қайта, ей айналайын Альфардтар. Әр 2 күн, 3 күнде 5-6 адамды жоқ қылып жіберіп жатыр ғой бұл жарықтықтар ше. Талай адамдардың планының талқанын шығарып жіберіп жатыр ғой мынау. Алматы, Шымкент, Шымкент, Жетісай, Шымкент, Түркістан. Сол анау жүріп жүрген Альфардтар бар ғой. Талай адамдарды жалмап жоқ қылып жіберіп жатыр ғой бұлар. Бірақ сол негізгі айтқым келгені ағайындар. Сол көлікке отырған 5-6 адам үлкен жоспарлары бар. Ертең олар қайттан Алматыға барып, тірлік тындырып, ой, өмірге деген жоспарлары үлкен тұғын. Бірақ талқаны шықты ғой жоспарларын. Ертең кімнің не боларын, қай жерде, қандай жағдайда боларын кім біледі? Намазды неге онда ертеңге қалдырамыз? Қараңызшы, осы мына ақымақтың сөзі. Әр нәрсенің уақыты бар. Уақыты келген кезде оқимыз деген адамдарға айтар едім. Қараш, алдыңа тағамды қойып, неге онда сен қарап отырмайсың? Уақыты келген кезде Құдай өзі жегізеді. Сол кезде жеймін деп неге қарап отырмайсың? Жоқ, біз арам тамақпыз ғой, біз ол тамақты олай күттірмейміз. Осы кезде не істейміз? Біз қолымызды тығып әрекет қылу керек. Міне, қазақтың сөзі керемет. Қараш, өзі айтып жатыр. Әрекет қылу керек. Әрекетке берекет деген. Әрекет қылмасаң қандай берекет болады деп тұрып тағы жаңа ақыл айтамыз ғой. Міне, тамақты алдыңа қойғаннан кейін қолыңды созып әрекет жасамасаң сен аштан өлесің ғой. Тура сол сияқты Алла Тағала саған келіп, "Әй мырқымбай, жүр намазға бара ғой" деп сен қолыңнан сүйремейді ғой. Алла Тағала саған осы амалды өзің орындауың үшін ақыл берді ғой, Құран берді ғой, пайғамбар жіберді ғой. Бұдан артық қандай тағы белгілер күтіп отсын енді? Алла келіп сен WhatsApp-ыңа жазама енді сен енді бармасаң болмайды енді барасаш деп Алла Тағала сенің WhatsApp-ыңа сообщение жазама енді қандай белгі күтіп отсын? Саған ақыл берген сол намаз оқудың өзі белгісі емес пе? Өйткені топастарға намаз парыз емес еді ғой. Ақылы жоқ надандарға намаз парыз емес еді ғой. Қараңызшы, Алла Тағала Құрани Кәрімде айтады: "Фәзкуруни әзкүркум мәшкүрули вәлә тәкфурун". Мені естеріңе алыңдар, мен сендерді есіме аламын дейді. Ей қажекелер, қараңызшы, мен сендерді еске алайын, одан кейін барып сендер мені еске алыңдар деп жатқан жоқ. Сендер мені еске алыңдар, мен сендерді еске аламын. Шүкіршілік етіңдер, күпірлік жасамаңдар дейді.